Қайырлы күн, құрметті көрермен. Жібек жол арнасының эфирінде біздің дәрігер. Эфирде бағдарламаның жүргізушілері Зәуреш Бауыржанқызы және мен Азамат Сандыбайұлы. Құрметті көрермен, біз әр апта сайын тікелей эфирдеміз. Сұрақтарыңыз болса, қоңырау шалып, WhatsApp желісіне жазыңыздар. Байланыс номері экранның төмен бөлігінде көрсетілген. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз, панкреатит неден пайда болады? Сүзбе таңдау білесіз бе? Сұйық майдың пайдасы мен дұрыс тамақтану туралы бүгін айтамыз. Хабарымыздың алғашқы бөлімінде панкреатиттің белгілері мен ем жолдары туралы студияға келген гастроэнтеролог Рүстем Орынбасарұлынан сұрайық. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз, саламатсыз ба? Алғашқы сұрағымыз: панкреатит ауруы дегеніміз не? Панкреатит дегеніміз бұл ұйқы безінің жедел және созылмалы қабыну. Қабыну ауруы деп айтамыз. Бұның қабыну ауруының белгілері бұл ең бірінші белгісі бұл ауырсыну симптомы. Яғни іште ауырсыну симптомы болады. Қай аймақ ауырады? Бұл кезде іште эпигастр аймағы дейміз. Іште яғни белдемелі ауырсыну болады. Яғни ауырсынудың негізгі типі осы. Және атипиялық түрлерде болуы мүмкін. Бұл эпигастры бөлігінде ауырсыну іштің әртүрлі аймақтарына да берілуі мүмкін. Экранымызды қарайықшы, міне нақты белгілері осында көрсетіліп тұр екен. Нақтылап түсіндіре кетсеңіз. Бірінші кезекте бұл іштің өткір ауырсыну. Яғни жаңағы суретте көрсетілгендей, бірінші эпигастр аймағында ауырсыну пайда болады. Бұның панкреатиттің екі түрі болады: жедел және созылмалы түрі. Жіті панкреатит кезінде ауырсыну өткір болады. Яғни бұл эпигастр аймағында. Ал созылмалы ауырсыну кезінде ауырсыну біртінде басталуы мүмкін. Біз қарапайым адамдарға, мысалы қарапайым көрермендерге түсіндіре кетейік, жедел деп отырғанымыз ол бірден бір мезгілде басталып қатты ауырған кезде. Ол кезде температураңыз көтерілуі мүмкін, мынау бел аймағында, белден жоғары аймақта былай сақина тәрізді айналып ауыруы мүмкін. Қосымша жәнегі іштің қатты ауырсынуы, тіпті қатты ауырсынады жәнегі адам жатып қалтырау бастайды. Қалтырау басталады. Интоксикация симптомдары болады. Интоксикация деген сол температураның көтерілуі. Дәл сол сәтте жедел жәрдем шақырамыз ба, не істейміз? Сізден сұрайық, не істейміз? Егер жіті панкреатиттің белгілері болатын болса, міндетті түрде онда жедел жәрдем шақырту керек. Уақыт ертерек қаралған кезде уақыт ұту керек бұл жерде. Сондықтан ертерек қаралған дұрыс. Яғни панкреатит деп отырғанымыз ұйқы безінің қабынуы. Ал ұйқы безінің негізгі қызметтерін айта кетіңізші. Ұйқы безінің негізгі қызметі, екі түрлі қызметі бар. Біреу экзокринді функция дейміз, екіншісі эндокринді функция. Енді асқазан ішек жолына қатысы ол экзокринді функциясы. Бұл кезде яғни ұйқы безі тамақты қорытатын ферменттер бөледі. Яғни ұйқы безі өзінің сөлін 12 ішекке бөледі ферменттер. Яғни тамақты қорытатын. Тәулігіне 2-2,5 литрге дейін сөл бөлінеді екен. Яғни сол сөл шықпай қалса, ауырып қалады адам. Егер ол сөл шықпай қалған жағдайда біріншіден тамақ қорытылуы бұзылады. Екіншіден жаңағыда аутолиз процесі дейді, ұйқы безінің сыртқа шықпаған сөл өзін өзі іш жақтан қорытады да, соның нәтижесінде ұйқы без тінінің қабынуына және некрозына алып келеді. Түсінікті. Панкреатит жалпы қандай ауру? Оның алғашқы белгілері қандай? Дайындалған бейнематериалдарға назар аударайық. Ағзамыздағы астың қорытылуына асқазаннан кейінгі жауапты ағза ұйқы безі. Өйткені ол ақуыздар мен көмірсуларды және майларды қорытуға арналған ферменті көп сөл шығарады. Ұйқы безінің ерекшелігі бір мезгілде инсулин мен глюкагон гормондарын шығару. Сондықтан ұйқы безінің ауруларына бейжай қарауға болмайды. Ұйқы безінің қабынуынан әлем бойынша өлім саны көп болатын ең қауіпті патологиясы панкреатит. Панкреатиттің клиникалық белгілері асқазан тұсының айналдыра ауырсынуы, жүрек айнуы және жиі қысу, үнемі күйіктің дәмін сезу, тамақ ішкен соң оң жақ қабырға астының ауырсынуы, безгек, қалтырау және әлсіздік. Панкреатит көбіне майлы тағамдар мен фастфуд, ащы әрі тұзды тағамдарды жиі тұтынып, алкогольді ішімдіктерге әуестік пен ферменттік препараттарды үнемі қабылдаудан пайда болады. Сондай-ақ өтке таш жиналу мен генетикалық бейімділікке де байланысты. Панкреатит кезінде мына өнімдерді тұтынуға болмайды. Іштің кебуін тудыратын және құрамында ірі жасұнық бар өнімдер. Сондай-ақ ас қорыту ферменттерінің бөлінуін ынталандыратын тағамдардан да сақ болыңыз. Біз айтқан белгілер жиі мазаласа, дәрі-дәрмекті, соның ішінде ауырсынуды басатын дәрілерді өз бетіңізше қабылдамаңыз. Емдеудің халық арасында таралған әдістерін қолданбау керек. Себебі бұл аурудың асқынуына алып келеді. Аурудың алғашқы белгілері кезінде әсіресе ауырсыну пайда болғаннан бастап дәрігерге жүгініңіз.
Алғашқы белгілерін білдік, ал енді жаңа өзіңіз айтыңыз, жедел сатыда алғашқы көмек қандай болу керек? Жедел сатыда міндет түрде ең бірінші кезекте жедел жәрдем шақыру керек, және стационарлық ем алған дұрыс. Және екіншіден, егер температура өте жоғары болатын болса, температураны түсіретін дәрілер ішу керек, және салқын басуға болады. Іштің аймағына. Жалпы қосымша ешқандай тамақ жемеген дұрыс. Иә. Ол адам сәйкесін жемейді, құсқысы келеді. Иә, жедел жәрдем қызметін қосымша міндетті түрде шақыру керек. Міндетті түрде шақыру керек. Сондай кезде ота жасалына ма? Ол енді науқастың жағдайына байланысты. Оны стационарға жатқызғаннан кейін, толық тексерілуден кейін уже дәрігерлер шешеді сол кезде. Керемет, түсіндік. Ал енді созылмалы панкреатит кезінде қандай ем тағайындаймыз? Созылмалы панкреатиттің клиникалық деңгейіне байланысты, оның да жаңағы жеңіл, орта және ауыр түрлері болады. Сондықтан ол да толықтай тексерілістен өту керек. Жаңағы лабораториялық, инструменталық тексерілістерден өткеннен кейін барып, рекомендация, кеңес беріледі науқасқа. Жаңа айтып жатсыз, лабораторлық, инструменталдық керек. Ол не дегеніміз? Түсіндіріп жіберіңізші. Себебі көрермендеріміз түсінсінші. Лабораториялық тексерулерден өту керек, міндетті түрде ол бірінші тапсыратын жалпы қан анализі. Жалпы қан анализден біз ұйқы безінің қабыну процесін көре аламыз, жаңағы лека формулаға қараймыз, соеге қараймыз. Және екінші ол биохимиялық қан анализі. Бұл жерде бізде ұйқы безінің негізі функциясын көрсететін ол панкреатикалық амилаза, липаза деген ферменттердің деңгейін анықтау арқылы. Егер олардың деңгейі нормадан жоғары болатын болса, яғни ұйқы безінің сыртқы функциясының бұзылысы бар деген сөз. Және капрограмма дейміз, нәжіс анализіне біз панкреатический эластаза анализін қараймыз. Егер оның да деңгейіне байланысты, егер оның да деңгейі жеткіліксіз болатын болса, бұл да жаңағы ұйқы безінің сыртқы экзокринді функциясының жетіспеушілігін көрсетеді. Одан басқаше, өзі бір нәрсе жасау керек екен? Инструменталды тексеру тәсілдерінің ішінде бұл ең маңыздысы және қол жетімді және қауіпсізі бұл ультрадыбыстық зерттеу. Ультрадыбыстық зерттеу кезінде біз ұйқы безінің толықтай жаңағы мөлшерін, оның жаңағы контурларын, қабыну бар ма жоқ па, соның барлығын анықтай аламыз. Қандай да бір ісіктер немесе қандай да бір образование бар ма жоқ па, соны анықтай аламыз. Түсінікті. Енді бұл қала тұрғындарына жедел жәрдем жақсы келетін, дер кезінде келетін тұрғындарға, ал ауыл аймақта тұратын жедел жәрдем бірден келе қоймайтын науқастарда, мысалы, кеудеден төмен, яғни төстен төмен сақина тәрізді қысып ауыратын болса, осы панкреатиттің барлық белгілері бар болса, алғашқы көмекті үй жағдайында қалай көрсетсін? Егер жаңағыдай созылмалы ұйқы безінің қабыну процесіне келетін болсақ, ең бірінші кезекте ол ауырсын симптомын басу. Яғни ол кезде біз бірінші миотропты спазмолитикалық препараттарды қолданамыз. Оған жататын жаңағы ношпа, дуспаталин, дротаверин деген дәрілерді қолданамыз. Егер нақты ұйқы безінің қабыну болатын болса, егер ол дәрінің эффектісі болмаса, бір жарым сағаттың ішінде онда анальгетикалық препараттарды қолданамыз. Қосымша ашығу керек. Міндетті түрде. Суық аймақта болу керек. Иә, міндетті түрде. Яғни ұйқы безінің өзіне келу үшін, тынышталу үшін міндетті түрде ашығу керек. Яғни біз тамақ жеген сайын ұйқы безінің қызметі арта береді, функциясы арта береді да, ол кезде жаңағыдай көбірек сөл бөлуге тырысады. Қабыну процесін одан самайын арттырады, сол үшін алғашқы екі күн ашығу керек. Түсінікті. Яғни оның негізгі емінің өзі адам өз емдеу керек, яғни холод, голод, покой дейді, яғни ашығу, тыныштық және де суық басу. Осы маңызды жәнегі аспектілерді білу керек кез келген адам. Жаңағы өзіңіздің айтқан бүкіл анализдерді, өзі дедіңіз, иә, соның бәрін емханаға барып алуға бола ма екен? Міндетті түрде болады. Әрине, бірінші жаңағыдай, егер іште ауырсыну болса, осындай белгілерді байқасаңыз, ол жаңағы аймақтық дәрігерге барып қаралу керек. Сол жерде дәрігердің тағайындамасы бойынша, әрине, емханада бұл анализдердің барлығы бар, тапсыруға болады. Тегін, иә. Ал енді созылмалы деп отырғанымыз, кешіріңіз сөзіңіз аузыңызда, созылмалы деп отырғанымыз, жіті кезінде бірден ауыратын болса, созылмалы дегеніміз, мысалы, ауырып өтті, кейін майлы тамақ жеп қойды, тағы да қатты ауырмайды бұрынғыдай. Бірақ жәнегі өзінің дискомфорт шақыратын осы кеуде тұс аймағында, кеудеден төменгі аймақта ауырсын сезімдер ұзақ уақыт болса, созылмалы деп айтамыз, иә? Оның белгілері қандай екен, біз экранға шығарып көрсек. Қауіп-қатер факторлары қандай екен? Қауіп-қатер факторлары бұл
Бұл әрине жаңағы ең бірінші алиментарлық факторлар, яғни дұрыс тамақтанбау. Яғни майлы тамақты өте көп жеу, қышқыл тамақты, ащы тамақты көп қолдану, рационның бір қалыпты болуы, және ішімдіктерді көп қолдану, ұйқы безінің бірден бір жауабы өсіп келеді. Түсіндік. Яғни алкогольдік ішімдіктен бас тартамыз. Міндетті түрде. Түсіндік. Түсінікті. Бізде шағын үзілдіс, кейін панкреатиттің алғашқы белгілері және оның емі қандай екенін айтатын боламыз. Жібек жолы арнасының тікелей эфирінде біздің дәрігер бағдарламасы құрметті көрермен, біз панкреатит туралы айтып жатырмыз. Жалпы ұйқы безінің жанында әрқашанда бауыр орналасады, ал бауырдың жанында өт қапшығы. Панкреатит пен өтке тас пайдалану әрқашан бірге жүруі мүмкін. Сол себепті біздің студиямызға Нұрша Дінмұхамедқызы қосылған екен, сізге де сұрақтарымыз бар. Арнайы. Қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Енді өтке тас пайдалану туралы және де панкреатитпен қандай байланысы бар бізге түсіндіре кетіңізші, сізге мына макетті әкеп берейін. Балаларда қандай өзгерістер болуы мүмкін? Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Аты жөнім Нұрша Дінмұхамедқызы, мен педиатр дәрігермін. Жалпы осы ас қорыту жолындағы аурулардың балалардағы ерекшеліктерін атап айта кететін болсақ, өт дегеніміз жалпы ол бізде груша тәрізді бауырдың астында орналасқан жұқа пленкалы қапшадан тұратын ағза, былай айтқанда. Оның негізгі қызметі бізде 12 ішекке бөлініп отыру арқылы майды қорыту. Яғни біз тамақ ішкен кезде ол бізде бөлініп отырады. Сондықтан да балалардағы енді өт қабында тастың пайда болу ауруы өте сирек кездеседі. Барлық ас қорыту жолдарының ауруларының ішінде 1% ғана құрайды балаларда. Ал панкреатит, яғни ұйқы безінің қабынуы, ол бізде барлық ас қорыту ішек жолдарының аурулары ішінде 25% құрайды. Яғни өтте тас пайда болу әрине ол мүмкін емес нәрсе емес болады, бірақ та өте сирек. Оның негізгі себебі дұрыс тамақтанбау. Яғни өт қабында өттің жиналып қалуы, оның қоюлануының негізгі себебі біз тамақ дұрыс ішпесек. Яғни ұзақ уақыт бойы аш жүретін болсақ, яғни тамақ ішу интервалы ұзақ болатын болса, су ішпесек, қозғалыс аз болса, және жейтін тамағымыздың өзі дұрыс болмайтын болса. Яғни өт бізде әрқашанда бөлініп отыру керек. Бөлінбесе, ол қоюланып, ары қарай тас пайда бола бастайды. Рахмет. Енді балаларда өт қоюлану мүмкін бе? Әрине мүмкін. Қазіргі кезде бізде өте көп ата-аналар балаларға тамақты дұрыс бермейді. Былай айтқанда балалардың тамақтануын қадағаламайды. Қазіргі енді заман талабына сай ата-аналар көп жұмыс жасайды. Балаларға жеткілікті түрде көп көңіл бөлінбейді деп айтуға болады. Күнделікті практикада көріп жүргенімізде балаларды таңертең мектепке жібереді, кешке жақын 7-8-де алып кетеді. Үйде тамақ ішпейді. Ішсе де перекус ретінде жеңіл-желпі бірдеңе жеуі мүмкін. Көбінде олар енді балаларын күні бойы көрмедім ғой, бір еркелетейін, көңілімді бөлейін деп нәрселер береді. Ауыл дегеніміз өте үлкен зиян. Сондықтан да күнделікті біздің рационымызда, былай айтқанда, майлы тамақ және клетчатка, жасұнық болу керек. Себебі осы екі продукты біздің өтіміздің бөлініне өте үлкен әсерін тигізеді. Тамағымыз тек қана ұнды нәрселер, яғни ұннан жасалған макарон, манты, пельмен, лагман дейміз, және де булочки, жаңағы басқа да ұннан қанттар бар. Ұннан жасалған жасырын қанттар бар продуктылар болатын болса, және де көптеген фастфуд болатын болса, олардың барлығы біздің өттің қойуына ақырындап әкеледі. Әрине бұрының барлығы бір айда, екі айда болмайды, өте ұзақ уақыт керек. Яғни өт ақырындап қойулана бастайды. Қойулана келе барып, конкремент, яғни тас қайлана бастайды. Ол бірақ та аяғында оперативті жолмен емделуге әкелуі мүмкін. Осы тұста тағы бір сұрақ қояйыншы. Кешірім өтінем, өте қызықты айтып жатсыз. Рахмет. Мынау май, дұрыс май жемесе өттің жүрмеуі мүмкін дедіңіз. Әрине. Дұрыс май деп отырғанымыз қандай майлар? Яғни табиғи майды айтамыз. Қолдан жасалған май, мысалы, жаңғақтарды айтамыз. Осы екі продукты бізде өте жақсы майларға пайдалы майлар. Қолдан жасалған жануар майы ма әлде? Жануар майы, әрине. Одан кейін жаңағы сүтті тағамдарды айтуға болады. Мысалы, ірімшік майлы, кілегей майлы, мысалы, соларды айтуға болады. Әрине, қолдан жасалған кезде тексерілген болу керек, сапасы жақсы болу керек. Себебі қолдан жасалған ауылдан алып келген, мысалы, сары май мен ірімшіктің өзінде әртүрлі басқа да аурулар болуы мүмкін, мысалы, бруцеллез. Сондықтан сенімді жерден тексерілген малдары прививкаларын алған, сондай сенімді жер болса өте жақсы. Бірақ та әрине бұл дегеніміз дүкендерде сатылатын дайын майларды алуға болмайды деген сөз емес. Құрамына қарау керек міндетті түрде. Керемет. Оны келесі бөлімінде тағы да қозғайтын боламыз. Ал енді Рүстем Орынбасарұлы, осы өтте тас жиналғанын қалай байқаймыз? Бірінші белгілер қандай? Өттегі тас жиналғанның екі түрі болуы мүмкін. Бірі латентный формасы дейді. Ол кезде
адам қаншама жылдар бойы ешқандай симптом жүре беруі мүмкін. Және екінші, өте тас пайда болған себептері, ол бірінші жаңайтын ауырсын симптом, оң жақ қабағын астында ауырсыну, және ауызға ащы дәмнің келуі, жүректің айнуы, және үлкен дәреттің бұзылуы, ішқату, немесе іштің өтуі. Сонда он жаққа жер ауырады, мына жер ма, мына жер. Уже қабырғаның астында ауырады. Қабырғаның астында. Қабырғаның астында күйіліп ауыру. Күйіліп сыздап ауырсын. Кейбір кісілер айтады, бір дәм келеді аузыма деп. Ауызға, иә, ауызға ащы дәм келеді, көбінесе таңертеңгі уақытта келеді. Ол өттің толғанын қалай анықтаймыз? Өттің толғанын осы клиникалық симптомдарға қараймыз, және екінші ультрадыбыстық зерттеу арқылы. Ультрадыбыстық зерттеу кезінде өттің жаңа толғанын, оның көлеміне байланысты, және ішіндегі құрамына байланысты анықтап береді. Керемет. Ал егерде тас толы болса, не істейміз? Егер тас толы болса, бұлда енді тастың, егер өттің үштен бір бөлігінен көп болатын болса, тастың мөлшері ол кезде міндет түрде ол тек қана операциялық жолға жүгіну керек. Негізінде өтте тас болу керек па, жоқ, бұл дұрыс нәрсе емес пе? Патологиялық жағдай ма? Жоқ, патологиялық жағдай. Өтте тас болмау керек, өтте тас бұл патологиялық жағдай өсіптеледі. Түсінікті. Экранда мынау тастың түрлері көріп тұрсыздар. Бұл хирургиялық отадан кейінгі алынып шыққан тастың түрлері, кәдімгі қарапайым жердегі тас сияқты осындай қатты тастар пайда болады. Бұл ағзаға, жалпы біздің организмімізге өте зиянды. Егер де өт шығу жолдарын бітеп қалатын болса, адамдың тіпті өміріне қауіп төндіруі мүмкін. Енді тағамдардың тәртібіне бір тоқталайықшы. Қалай негізінде қандай тамақты жеуіміз керекпіз бұндай жағдайда? Иә, өтті тас. Өт жиналған кезде. Өттің жақсы жұмыс істеуі үшін ең бірінші кезекте ол жиі және азызын тамақтану. Яғни қалыпты жағдайда күніне үш рет тамақтанатын болса, өттің жақсы жұмыс істеуі үшін өтінде мәселесі бар адамдарға 4-5 рет тәулігіне тамақтанған дұрыс. Аз-аздан. Сонда ыстық тамақ жеу керек пе? Біріншіден ыстық тамақ болмайды жеуге, және салқын тамақ жеуге де болмайды. Жылы күйінде жеу керек. Түсінікті. Енді хирургиялық отадан кейін холециститтомия дейді, яғни өтін алып тастаған науқастар қалай тамақтансын? Өтті алып тастағаннан кейін бір айға дейін диета сақтаған дұрыс. Бір айдан кейін жалпы ешқандай шектеу жоқ, тамақтана береді. Бірақ өт жақсы жұмыс істеу үшін міндетті түрде рацион әртүрлі болу керек, және оның ішінде май болу керек. Иә, және жиі, және аз-аздан тамақтану керек. Ал енді балаларға тоқталайықшы. Балаларда да панкреатит болады дедіңіз, иә? Өт қабының жаңағы қоюлануы, өттің қоюлануы мүмкін дедіңіз. Ондай балалар болса, олар қалай тамақтансын? Жалпы енді біз айтамыз ғой, жалпы ағзаның жақсы жұмысы үшін бізде көп нәрсе бірдей қадағалану керек. Соның ішінде ең үлкен орын алатын ол дұрыс тамақтану. Жаңағы осы аурулары бар болсын, жоқ болсын, біз әрдайым дұрыс тамақтануымыз керек. Себебі уақыт өте келе, бала кезде болмаса да, үлкен жасқа, 20 жасқа, 30 жасқа жеткенде осы біздің дұрыс тамақтанбағанымыз өте үлкен аурулармен белес алуы мүмкін. Кешіріңіз, сондықтан сөзіңіздің аузыңызда дұрыс тамақтану дегеніміз не? Соған тоқталайын дедім. Дұрыс тамақтану балаларда әр 2,5-3 сағат сайын балаға тамақ беру. Яғни тамақ деген кезде ыстық тамақ, суық тамақ, кәдімгідей отырып бір тарелка тамақ ішу емес. Ол үшін ата-аналарға мен айтамын, мектепке өздерімен бірге кішкентай ыдыстарға, яғни баланы ұзақ ашықтырмау ғой. Әрине, өздерімен бірге перекус ретінде кішігірім бір тамақ беріп жіберу керек. Мысалы, ол жаңағы кішкентай бутерброд болуы мүмкін, иә. Немесе жаңағы лавашқа оралған әртүрлі жаңағы пайдалы майлармен араласқан көкөністер болуы мүмкін. Не болуы мүмкін тағы да? Ол көкөністің қасында не болуы мүмкін? Ол көкөністің ішінде міндетті түрде жаңағы агурт, қияр, помидор, шөп шалаңды қосуымыз керек. Соның ішінде мысалға ірімшікті қосуға болады. Творожный сыр. Қалай айтса, творожный сыр. Ет салсақ бола ма? Ау? Ет салсақ бола ма? Ет салса болады, әрине, суық күйінде де жей беруге болады ғой. Сондықтан оның ішіне және де осы жаңғақтарды айта кеткім келеді. Себебі жаңғақтарды өзімен алу оңай, бұзылмайды, ешқандай жылуы да, суық та оған әсер етпейді. Сондықтан өзімен бірге жаңғақтарды алып жүрсе, күніне бір уыстан 2-3 рет жеп отса, біздің өтіміздің тұрып қалу және де ұйқы безінің жұмысында ешқандай да. Қосымша айта кеткім келіп тұр, сұрағым да бар. Енді мынау асқазанға тамақ түскен сайын өтіміз әрқашан жиырылып отырады, иә, және ұйқы безіміз де. Яғни бұл жерде ешқашан қоюлану болмайды. Сол себепті балаға бала жиі тамақтанып отыру керек. Егер де жиі тамақтанғанның өзінде де өт қоюланатын болса, онда проблеманы басқадан іздеу керек. Мысалы, қалқанша безінің қызметі төмен болатын болса, немесе анемия болатын болса дейміз. Иә, ол да әсері бар. Сосын кейін бұл жерде тұқым қуалаушылықты да айта кету керек. Себебі ата аналарында егер де кішкентай кезінен, жас кезінен бастап ас қорыту жолдарында аурулар болған болса, онда балада тұқым қуалаушылық әсері де болуы мүмкін. Және де бұл жерде тамақтану, біз дұрыс деп айтып жатырмыз, жиі тамақтану.
бұл жерде көп те тамақ ішіп жүрмеуге, соны да ескеру керек, себебі көп тамақ ішіп жүрсек, ол уже ары қарай бізде ұйқы безіне әсерін тигіз жібереді. Сондықтан нормада болу керек, былай айтқанда қалыпты да аз-аздан жиі-жиі тамақ ішіп отыру керек. Түсінікті, рахмет. Рүстем Орынбасарұлы, кешіріңіз, әдетте негізінде сау адамдар азанда ұйқыдан тұрған кезде бір стакан жылы су ішеді. Ал енді өте жоқ адамдарға оны ішуге бола ма, жоқ, бұл керісінше ішуге болмай ма? Негізі, я жалпы жылы су ішкен пайдалы негізі. Өте жоқ адамдарға да ішкен пайдалы. Бұл асқазан ішек жолын біріншіден тазалап, жаңағы дайындайды. А бірақ оны бұл жылы су тікелей бұның жаңағыдай өтті айдайтын қасиеті жоқ, бірақ сол жылылығының нәтижесінде бұл өт жолдарын кеңейтеді. То есть соның нәтижесінде өттің ағымын жақсартады. Сол үшін ішкен ішуге болады. Керемет. Өте құнды ақпараттар екен. Иә, өте құнды ақпараттар. Енді тағы бір қысқаша уақыт қалды. Бір сұрақ сұрасалайын. Енді тағы да балалар туралы. Біз бала десе енді әрқашан солардың асты үстіне түсеміз ғой. Мынау балалардағы өт қойланып тұратын болса, иә, біз тексертеміз, дұрыс тамақ береміз. Олардың қандай симптоматика болуы мүмкін? Балалардың өттің қоюлану қайдан біліп қоямыз біз? Ауырмаса. Бас кезінде өт қоюланған болса, балада ешқандай да клиникалық белгілер болмауы мүмкін. Ешқандай. Тек қана егер ол ары қарай тасқа айналу процесі басталып кетсе ғана, балада ауырсыну, ішінің өтуі немесе ішінің қатуы сияқты симптомдар пайда болуы мүмкін. Симптоматика сол ішінің өтуі немесе қатуы. Сондай. Бірақ балада ешқандай ауырсыну болмауы мүмкін. Су туралы айта кетуге болатын болса, балаларға да міндетті түрде күнделікті су ішіп отыру керек. Сабаққа және садикке баратын болса, өзімен бірге суды беріп жіберу керек. Себебі күні бойы бала егер де су ішпесе, ол да өзінің үлкен әсерін тигізеді. Көп-көп-көп рахмет, құрметті дәрігерлер, студиямызға келіп осындай өте құнды ақпаратпен бөлістіңіз. Сіз сүзбе таңдау білесіз бе? Оның пайдасы қандай? Сәлден соң тарқатып айтатын боламыз. Біздің дәрігер тікелей эфирде жұмысын жалғастырады. Сұрақтарыңыз болса, хабарласыңыздар. Ал біздің қатарымызға нутрициолог Гүлбала Есенбек қызы келіп қосылды. Саламатсыз ба, қош келдіңіз. Енді сіздің алдыңыздан дайындап қойған сүт өнімдеріміз бар бүгін. Сүзбе. Осы сүзбені қалай таңдаймыз, қалай сатып алу керек екен, соны бір айтып берсеңіз. Сүзбенің үш түрі болады. Яғни табиғи сүзбе қарапайым сиырдан алынған 100% табиғи болған кезде оның майлылығы бізде 18%-ға дейін болады. Жирность деп айтып жатамыз, иә. Ал егер сіз дүкеннен алатын болсаңыз, онда оның майлылығы алынған, азайтылған болып саналады, иә. Оның пайызы 9 бен 5-тің арасында болады. Және де мүлдем майлылығы жоқ сүзбелер бар, олардың проценті 0 мен 3-тің арасында болады. Яғни бізге 0 мен 3-тің арасындағы сүзбе ешқандай біздің ағзамызға қажетті заттар алынып кетеді. Яғни майлылығы азаяды ол жерде. Оның құрамында тек қана ақуыз болуы мүмкін, онда да өте аз мөлшерде болады. Біздің ағзаға оның ешқандай пайдасы жоқ деп айтсақ та болады. Көбінде майлылығы. Егер денсаулығыңыз жақсы болса, артық салмақ жоқ болатын болса, қан қысымы қалыпты болатын болса, иә, салмағыңыз барлығы өз нормасында болатын болса, онда үй жағдайында қарапайым домашний сүзбе деп айтып жатамыз ғой, иә. Сол сүзбелерді 18%-ға дейінгі майлылығы бар сүзбелер өте пайдалы болып келеді. 100% пайдалы болып келеді. Өйткені оның құрамында біздің ағзамызға қажетті ақуыз бар, біздің ағзамызға қажетті темір бар, және де ол сүзбелердің бір пайдасы мына қан қысымын ретке келтіру, иә? Және де егер адамдарда артық салмақ болатын болса да, бұл сүзбелер ол салмақты, яғни біздің ақуыз ғой, бұл сүзбенің құрамында көп мөлшерде ақуыз бар ғой. Біздің ағзамызға күнделікті біз мысалы 100% ақуыз алу керек болатын болсақ, соның 28% осы сүзбелерде бар. Таңертең сіз аласыз да 200 грамм сүзбе жейтін болсаңыз, қарапайым үй жағдайындағы сүзбе болатын болса, онда сіз өзіңіздің бір күндік қажетті ақуызды ала аласыз. Ал енді сапасын қалай тексереміз? Енді қараңыздар, ең қарапайым тәсілі бар. Ол мынау бізде йод. Қарапайым йод. Өте арзан тұрады. Біз мысалы қараңыздар, осы йодты біз осы екі түрі бар. Біздің сүзбенің дәл қазір бізде екі түрі бар. Соған тамызып көреміз. Бұл міне тамыздым. Не болу керек? Егер түсі көрініп тұр ғой, дәл қазір түсі қарайып кететін болса, онда бұл табиғи емес деген сөз. Егер фиолетовый түске, мені қараңыздар көріп тұрсыз ғой, фиолетовый түске еніп жатыр. Бұл да таза творог деген емес. Яғни таза емес деген сөз. Бұл творог сүзбенің құрамында біздің жаңағы денсаулығымызға зиян келтіретін, иә, құрамында айтамыз ғой, пальма майы бар.
пальма майы бар. Немесе крахмал болады. Ал табиғи болатын болса, бұл сүзбе, онда ол қоңыр түске енеді, аш қоңыр болады. Солай, сіз оны өзіңіз эксперимент жасап көрсеңіз болады. Сіз базардан да алып жатасыз, дүкеннен де алып жатасыз, көп түрлері өте көп, проценттері де өте көп. Бірақ шынымен де ол таза ма, таза емес па, сапалы ма, сапалы емес па, оны анықтау үшін, мінекі, дәл қазір екеуі де сапалы емес болып тұр. Біз екеуін де дүкеннен алдық, бірақ екі түрін алдық. Сонда да екеуін де қараңыздар, мына жерде көкшілде қарайып кеткен, бір фиолетовый сондай түс. Дәл мынада да дәл сондай түс. Ал егер қоңырлау болатын болғанда, аш қоңыр болатын болғанда, онда сапалы болады. Мен осындайды балаларыма алып жүрмін. Біз балаларымызға беріп жатамыз, өзіміз жеп жатамыз. Көп жағдайда жаңағы әртүрлі жаңағы тоқаштар пісіріп жатамыз. Көп мөлшерде біз қолданамыз бұл өнімді, сүзбені. Бірақ бұның да сапалысы және сапасызы бар. Яғни үй жағдайында өзіп тексере салу оңай ғой. Ең оңай тәсілі осы. Бәріміз үйімізде бар. Сүзбенің бір бөлігін алдық та өзіп көресалып сапалы ма жоқ па? Дүкенде сіз анықтай алмайсыз, егер өзіңіз сенімді болсаңыз, алып жатқан жеріңізден мысалы, ол адам өзінің сұйырын алып, өзі сауып, сүттен өзі тұр сүзбе жасайтын болса, онда сенімді түрде ала берсеңіз болады, қолдана берсеңіз болады. Бірақ үй жағдайында дәл осылай тексеруге болады. Өкінішті. Енді сүзбенің дұрысын алып жеу керек деген түсіндік, балаларға сүзбенің пайдасы қандай айта кетсеңіз? Жалпы сүт тағамдарына келетін болса, құрамында жаңағы дәрігеріміз айткеткендей ақуыздардан басқа кальций фосфорында мөлшері өте жақсы. Сондықтан біздің қазақтарда жалпы сүт тағамдармен аса үлкен мәселе жоқ. Балаларға оны 8-9 айынан бастап бере-беруге болады. Сүт тағамдарын біз ең бірінші сүт қышқыл өнімдерін бере бастаймыз. Жаңағы біздің ірімшік, сүзбе, айран деген сияқты тағамдарды бере бастаймыз. 8-9 айынан бастап балаға сынуға болады. Өнімдерін сынуға, рационына қосуға болады. Осы кезде міндеттерде айта кету керек, сүттің өзін, яғни өзгертілмеген, құрт емес, жаңағы ірімшік емес, сүзбе емес сүттің өзін балаға тек бір жастан қосамыз, себебі бұл өте үлкен аллерген болып саналады. Балаларда бұл үлкен мәселеге әкелуі мүмкін. Лактоза болады, өйткені ол сүттердің құрамында ол бізде қант деп атаймыз, қант. Оны көп балалар дұрыс сіңіре алмайды, аллергия пайда болуы мүмкін денесінде. Бөртпелер пайда болуы мүмкін, қызару, қышыну деген сияқты. Сол себепті де бір жастан аса біз оны қоса аламыз. Ал бір жасқа дейін бұл ірімшіктің мысалы құрамында бізде ешқандай лактоза жоқ. Бірақ казеин бар. Ал егер казеинға күмәні болатын болса, одан да аллергия болатын болса, онда қолдана алмайды. Балаларда, үлкен ересек адамдарда. Ал жоқ, барлығы жақсы болатын болса, онда 8-9 айынан қоса берсе болады. Сондықтан да бастапқа кезде, бастаған кезде қасықтың үшімен өте кішкентай дозада беріп бастау керек. Керемет. Гүлбала Есенбекқызы, ал енді осы сүзбені қалай сақтаймыз? Қанша күн сақтауға болады? Тез табиғи өнім ұзақ сақталмайды. Ал табиғи емес әртүрлі қоспалар қосылған, канцерогендар, дәмдеуіштер қосылған сүзбелер, оларды бір ай, екі ай деп оның сыртында этикеткасында жазылып тұрады. Ал сіз оны ашқаннан соң бір-екі күннің ішінде тез оны қолданып тастауыңыз қажет. Үй жағдайында жасасаңыз да, өзіңіз әртүрлі тоқаштар пісірсеңіз болады, дәмдеуіштер пісірсеңіз болады. Ең бастысы балаларыңызға, өзіңіздің отбасыңызға барлығын табиғи түрде берген абзал. Тоңазытқышты сақтаймыз. Және де ашылғаннан соң 3 күннің ішінде тауысып қою қажет. Негізі ұзақтығы оның сыртында да бір аптадан аспауы қажет. Табиғи өнім ұзақ сақталмайды. Қосымша мына құнарлығы туралы және пайыздығы, осы жерге тоқтала кетсеңіз, неше пайыздығын тұтынған жүн? Жалпы мына жерде құнарлығы ауыз бойынша және калория бойынша, килокалория бойынша. Жалпы егер сізде артық салмақ болатын болса, онда сіз 5-9 пайыздығын қолданған абзал болып саналады. Өйткені ол жерде де құрамында қан қысымы жоғары адамдар болады, артық салмағы бар адамдар болады. Оларға біздің ағзамызға қажетті ақуызды сол 5-9 пайыздық сүзбеден ала алады. Олардың мысалы 100 граммын алайық, 100 граммда орташа есеппен 150 килокалория болады. Ал сіз 18% сүзбен алатын болсаңыз, табиғи 100% табиғи сүзбен алатын болсаңыз, онда сіз оның майлылығы жоғары ғой. Сол себепті де егер сізде артық салмақ болатын болса, қан қысымы жоғары болатын болса, сізде одан жоғары көтеріліп кету қаупі бар. Түсінікті, рахмет, бөлі жіберді. Менде жалпы сүт өнімдерінің сақталу ережелері туралы айтайық. Бізде қысқаша сюжет болатын, себебі сүт өнімдерінен улану қазіргі таңда өте көп. Сол себепті бейнематериалдарға назар аударыңыздар.
Көктем жаз айларында тамақтан улану жиі тіркеледі, өйткені күн жылынып, микробтың көбеюімен сақталуына өте қолайлы болады. Және иммунитетіміз төмендейді. Уланудың негізгі себебі азық-түлікке аз мөлшерде түрлі уытты заттардың түсуі. Сол үшін міндетті түрде сатып алатын өнімнің жарамдылық мерзімін тексеріңіз. Мысалы, балық, ет тағамдары, майонез және жұмыртқа қосылған салаттар, сүт тағамдары, ірімшіктің жұмсақ түрі, ағуыз, крем бар торттар үстелде 4 сағаттан ұзақ тұрса, бүлініп кету қаупі бар. Сондай-ақ, бұл өнімдерді тоңазытқышта 2 күннен артық сақтауға болмайды. Ағзаның улануына мерзімі өткен сүт өнімдері, нитраттары көп тағам өнімдері, жабық консервілер, тіпті тәтті балмұздақтар бірден-бір себеп. Ал тамақтан уланғанымызды қалай білеміз? Тамақтан уланған адамның клиникалық белгілері ол бірінші жоғары деңгейде температураның көтерілуі, бас айналу, құсу, жүрек айну, іштің өтуі, сонымен қатар бөртпелердің пайда болуымен көрінеді. Еліміздің бірқатар өңірлеріндегі су тасқыны жағдайына байланысты тамақтан улану мен ластанған судан инфекциялық аурулардың шығу қаупі жоғары. Егер жоғарыда аталған белгілерді байқасаңыз, міндетті түрде дәрігерге қаралыңыз. Өйткені ағын судан мынадай инфекциялық аурулар пайда болуы мүмкін. Ең бірінші кезекте ол вирусты гепатит А, ішек инфекциялары, сальмонеллез деген ауру бар бізде, дизентерия деген, іш сүзегі, паротифтер, сонымен қатар бұл аймақтарда кеміргіштердің шығуы байқалады, сондықтан кеміргіштерде арқылы таралатын инфекциялық аурулар бар бұл бізде. Псевдотуберкулез, ерсиниоз, тулеремия, лептоспироз деген аурулар бар. Сонымен қатар топырақ шайынды болып жатыр, сондықтан топырақ арқылы да берілетін сібір жарасы деген инфекциялық аурулар бар. Бұл аймақтарда инфекциялық аурулардың алдын алуға болады. Ол үшін бұлақтан, құдықтан және краннан су ішпеңіз. Суға малынған тамақ өнімдерін пайдаланбаңыз. Тағам өнімдерін мүмкіндігінше кеміргіштерден сақтаңыз. Сырттан кіргенде ас дайындап, тамақ ішер алдында қолыңызды сабындап жуыңыз. Су тасқыннан кейін барлық бөлмелерді дезинфекциялық ерітінділермен жуыңыз. Егер жұқпалы аурулардың белгілерін байқасаңыз, бірден дәрігерге хабарласыңыз. Мұндай жағдайда тек тексерілген өнімдерді сатып алыңыз. Олардың жарамдылық мерзімін, сақтау шарттары мен пісіру ережелерін сақтаңыз. Денсаулығыңызға зиян келтірмеу үшін мұқият болыңыз. Құрметті көрермен, біз хабарымызды жалғастырамыз. Үзіліс алдында сүзбені қалай таңдау керектігін айттық. Енді сұйық майдың қалай таңдасақ болатын екен айтатын боламыз. Шынымен Гүлбала Есенбек қызы осы тұста сұйық майларды қалай таңдау керек сол туралы біздің көрермендерге түсіндірсеңіз. Жақсы. Дәл қазір менің алдымда екі ыдыста май тұр, екеуі де сұйық май. Енді мынау шемішке майы. Бұл шемішке май тазартылған. Яғни рафинированы, не рафинированы деп бөлінеді. Рафинированы деген ол тазартылған май деген сөз. Күнбағыс майы. Күнбағыс майы, иә, шемішке май, күнбағыс майы. Бұл майды сіз қалай қолдана аласыз? Мысалы, сіз көп жағдайда біз халқымыз, иә, бұл майға тамақ қуырып жатады. Тамақты қуырып жатады. Не үшін? Өйткені бұл май біріншіден ол арзан. Тиімді. Дүкендердің 90%-ында осы май тұрады. Ал тазартылмаған нерафинированный май ол өте аз болады. Кей дүкендерде мүлдем болмайды. Не үшін? Өйткені бұның бағасы қымбаттау. Ал бұл қол жетімді болғандықтан көп адам осы майды. Әрі ұзақ сақталады ғой бұл. Әрі ұзақ сақталады, иә. Ал тазартылмаған майдың несі? Сақталу мерзімі өте аз болып келеді. Иә, мысалы бір ай болатын болса, бұл 3-4 жылдан тұра береді. Бірақ ешқандай өзінің түрінде өзгертпейді, өзінің түсінде өзгертпейді, иә, бұл май тұра береді, бұзылмайтын май. Сол себепті де бұл майды тамақ қуырып жатамыз, бауырсақ қуырып жатамыз, қандай тамақ жасасақ та қуырамыз. Иә, тамақты қуыруға болады, бірақ сіз бұл майды алғанда бұның құрамында тазартылған болғандықтан, біз қалай тазартады, майды мысалы зауыттарда қалай тазартады, оны әртүрлі қоспалар қосады, химиялық қоспалар қосады ең бастысы. Және де бұл майды әртүрлі температурада, яғни жоғары температурада қыздырып, өңдейді. Өңдеу процесі өте қатты жүреді, сол себепті де бұл майдың пайдалы, құнарлы, өзіне қажетті дәрумендердің барлығы сол арқылы жойылып кетеді.
Және де екінші зияны деп айтсақ та болады, е, бұның ыдысы пластмасс, е, ну, шын ыдыс емес. Және де білеміз, е, күннің астында тұратын болса бұл май, немесе біз оны жаңағы қыздыратын болсақ, е, дәл осы тұрысында бұл ыдыстан біздің майға зиянды заттар түсет. Сол арқылы да ол біздің ағзамызға ешқандай пайдасы жоқ. Біз бірақ бұл майды қалай қолданаламыз? Бұл майдың қыздыру температурасы жоғары болғандықтан, точка дымления деп айтып жатамыз, жоғары болғандықтан бұны біз қыздырамыз, қыздырып болған соң бар пиязды салып жатамыз, дұрыс па? Ал біз қарапайым қолдың сармайын, мысалы, сіз қыздырамайсыз, ол бірден күйіп кетеді, дұрыс па? Оған сіз тамақ қуыратын болсаңыз, мысалы, бірден оны қыздырып алудың қажеті жоқ. Ал бұл майды қыздырып, сіз оны жасайсыз. Ол бізге ешқандай пайдасы жоқ бұл майдың. Бұл майды тек қана сіз әртүрлі күнбағыс майға қоруға болмайды. Иә, қыздыруға болмайды. Көп қыздыруға болмайды. Енді кейбір асханаларда осыны майды сіз қай жағдайда қолдана аласыз? Сіз әртүрлі салаттар жасайтын болсаңыз, мысалы, иә, қыздырмай, жай ғана қыздырмай, сіз қосатын болсаңыз, онда қолдануға болады. Біздің ағзамызға ол зиян емес, бірақ оның біздің ағзамызға қажетті дәрумендері жоқ деп айтсақ та болады. Болды. Ал және де ыдысына мән беру қажет. Егер шын ыдыс болса, онда жақсы. Ал шын ыдыс емес, мынандай ыдыста ол қаншама уақыт, мысалы, зауыттан біздің қаламызға келгенде қаншама күндер, қаншама айлар кетеді ғой, сол уақыттардың арасында бұзылып кетуі мүмкін. Яғни азанғы уақытта, таңертеңде, көп адамдардың бәрі жұмыртқа қуырады осы майға. Дәл осы майға қуырып жатады, ол дұрыс емес, ол біздің ағзамызға зиян болып келеді. Сонда қандай майға қуырамыз, не істейміз? Қараңыздар, біз ГХИ майы деп жатамыз, топленое масло, немесе тортасы алынған май деп айтып жатамыз, е? Дәл сол майларға біз қуырсақ болады. Қарапайым қолдың сары майын алайық. Біз оны қуырған кезде, жұмыртқаны қуырған кезде, біз майды саламыз да артынша жұмыртқаны саламыз. Яғни жаңағы майды қыздырудың қажеті жоқ. Екен ол кейіп кетеді. Оны қыздырмай-ақ жұмыртқаны салып пісіретін болсаңыз, соның өзі бізге пайдалы болып келеді. ГХИ майы дегеніміз дәл сол қолдың сары майын аламыз да біз оны қайнатамыз. Қайнатамыз, бетіндегі көбігін алып тастаймыз, тортасын алып тастаймыз, иә, сол кезде жаңағы май казеинсіз, лактозасыз болып шыға келеді. Яғни кей адамдарда аллергия болуы мүмкін ғой майдың, мысалы, сүт өнімдерде жаңа айтып жатырмыз ғой, казеинға аллергия, лактозаға аллергия деп жатамыз. Дәл соның барлығы алынған соң, ГМО қосылмағаннан соң, иә, құрамында жаңағы ГХИ майының, ол біздің ағзамызға өте пайдалы май болып келеді. Оның құрамында бүкіл дәрумендері де сақталады. Біздің ағзамызға қажетті, жаңа айтып жатамыз ғой, микроэлемент соның барлығы соның құрамында бар. Ол бізге пайдалы болып кетеді. Гүлбала Есенбекқызы, осы тағы да сұрай кетейінші, күнбағыс майына қайтадан тоқталайық. Күнбағыс майының өзі зияндырақ па, әлде пластикалық сыртындағы және бутылкасы зиян ба? Иә, бутылкасы. Сыртындағы ыдысы, біз әрбір тағамды зиян пайдалы деп бөлмейміз. Бізге оның барлығы біздің ағзамызға қажетті өнімдер. Бірақ бұл майды сіз аласыз, қолданасыз, бірақ оның сізге құрамында ешқандай дәрумен жоқ. Не істейсіз сіз оны? Ешқандай элементтер жоқ. Не істейсіз? Яғни сіздің айтуыңыз бойынша осы күнбағыс майына көп тамақты қуырып жасамаған абзал. Абзал, әрине. Қолдансаңыз да, тек қана оны қыздырмай, жай ғана әртүрлі салаттарға қосып, оның орнына ГХИ майын, сары май, тоң майды алмастыруға болады. Әрине болады. Және де құйрық май деп айтамыз. Тамақты неге жасаймыз енді? Мына майды қолданбасақ, мына май қымбат болатын болса, неге жасаймыз деп айтып жатамыз ғой. Сол себепті де қарапайым құйрық майды алып, соған тұшытып, иә, ертеміз ғой, қазанға салғаннан кейін ол ериді ғой. Ерігеннен соң барлық пиязды да салсаңыз болады. Біздің ата-бабамыз кезінде соның барлығын білген ғой, мысалы да. Сол кезде оларда ешқандай қант диабеті, артық салмақ деген проблема болмады, иә. Ұйқысы тыныш, денсаулығы жақсы, дәрумендерін барлығы бар да, ешқандай қосымша дәрумен ішпесе де, өйткені олардың жасаған тамақтарының өзі пайдалы болып келді. Алдыңғы бөлімде ғана айттық, панкреатит бойынша. Енді май алып келеді дедіктен, дұрыс майды қолдануда өте маңызды екен, құрметті көрермендер. Енді бұл жерде зәйтүн майы бар ғой. Зәйтүн майын қай кезде қолданамыз? Енді қараңыздар, зәйтүн майы, зығыр майы деп айтып жатамыз. Зәйтүн майы, сіздер неге мән берулеріңіз керек май таңдаған кезде? Сыртқы ыдысына. Сыртқы ыдысы шыны болса да, бірақ мынандай жасыл түсті немесе қоңыр түсті болмайтын болса да, оның өзі біздің майдың құрамындағы дәрумендермен минералдарды азайтып тастайды. Яғни міндетті түрде шыны ыдыс болса да ол
осындай болу керек, осындай түстер болу қажет, да? Яғни бұл май негізінде күннен қорқады? Иә, әрине, қорқады, иә. Міндетті түрде сол болу қажет, және де сақтау мерзімі. Иә, сақтау мерзімі міндетті түрде оқылу керек, қаралу керек, ұзақ болмайды. Бір жылға дейін, мысалы, екі жыл, үш жыл, көп ұзақ болмайды бұл майлардың сақталу нормасы. Негізінде қалай сақтаймыз? Қалай сақтаймыз? Осы бөтелкедегі майды үйге алып кеп қалғаннан кейін. Қараңғы жерге қойып қойсаңыз жеткілікті. Түсінікті, рахмет. WhatsApp желісіне бір сұрақ келіпті, керемет сұрақ екен, оқығым келіп тұр. Салмақ тастап жүрмін дейді, жасым 36-да, салмағым үлкен болғаннан кейін барлық майдың түрлі, барлық майдың түрлерінен жәнегі отказалась деп жазып қойыпты да. Енді бұл қаншалықты дұрыс? Дұрыс емес, мүлдем дұрыс. Сұйық майдан да жәнегі барлық сар майдан да. Мысалы, біздің өт деп алайық, біздің өт ол маймен ғана жұмыс жасайтын орган деп айтамын. Ал өт не үшін қажет? Егер өт біздің ағзамызға, біздің асқазанымызға тамбайтын болса, ол сіздің қаншама көп тамақ жейсіз ғой, мысалы, аз жесеңіз ол қорытылмайды. Ол дұрыс қорытылмайды. Ал бізге тамағымыз дұрыс толыққанды қорытылу қажет. Ол үшін өт дұрыс жақсы бөлінуі қажет. Сол арқылы метаболизм, ас қорыту процесі жақсы жұмыс жасайтын болады. Және сол арқылы сіз күнделікті ішіп жеген тамағыңызды жақсы, мысалы, іш қату деген болмайды, немесе іштің ісініп кету деген процесі болмайды, жақсы салмақта түсетін болады. Сол себепті де пайдалы майларды егер рационына қосатын болса, ас қорыту процесі дұрыс жұмыс жасайды, сол арқылы да салмақ тастай алады. Құрметті көрермендер, қосымша айта кету керек, май деп отырғанымыз ол холестерин. Барлық біздің жыныстық гормондарымыз, стероидтық гормондарымыздың барлығы осы холестериннен түседі. Сол себепті майды мүлдем рационнан алып тастауға болмайды. Иә, тағы да бір айта кететін маркетинговый реклама деп айтсам да болады. Иә, көп жағдайда мына ыдыстардың сыртында жазылып тұрады. Е дәрумені, мысалы, шемішке майында, шемішке майында е дәрумені бар дейді. Бүкіл өсімдік майларында е дәрумен ол болады. Ол норма. Және де без холестерина деп жазып қояды сыртында. Ешқандай өсімдік майында холестерин болмайды. Ол табиғи құбылыс нәрсе. Бір нәрсені сұрайыншы сізден. Жаңағы күнбағыс майды қуыруға болмайды дедіңіз. Ал енді зәйтүн майды. Зәйтүн майын қыздыруға бола ма екен? Сыртында для жарки деп жазылып тұрады мына жерінде. Именно қуыруға арналған зәйтүн майы деп жазылып тұрады. Ал егер экстра вирджин, яғни сығындысы, мына яғни қыздыруға да болады, қуыруға да болады. Иә, әрине, оның сыртына мән беру қажет. Экстравиржин болса, оны салаттарға қосасыз, ал егер сыртында қуыруға арналған деп жазылған болса, онда қуырсаңыз болады. Бұдан бөлек бізде жаңа айттым ғой, құйрық май, ГХИ майы, сар май, мысалы, қолдың сар майы, соны қолдансаңыз да болады. Немесе кокос майы болады, оларды да қолдануға болады. Бірақ сіз ең бастысы оның сапалысын таңдауыңыз қажет. Қыз білесің бе, қыз осы тұста тағы бір сұрақ, енді біз қазақ болғаннан кейін бауырсақ қуырмай тұрмаймыз, жеттан қуырамыз міндетті түрде. Енді оны қандай майға қуырсын? Топленое масло деген май бар, ол сол жаңа тортасы алынған деп жатсы қой, бірақ оның құрамында топленка мен ғықиидің екеуінің айырмашылығы бар. Топленканың мысалы, ол жерде құрамында қаймақ пен сармайды қайнататын болса, және де аз қайнатылады, ол сұйықтау келеді. Сол майға сіз бауырсақты да қуыра аласыз, әртүрлі дәмді тоқаштарды дайындай аласыз, мысалы. Ал ғықи майын жайғана сіз нанмен жегіңіз келіп жатса, мысалы, сол нанмен жей берсеңіз. Енді бауырсақ қуырылған майды екінші рет пайдалануға бола ма? Егер сіз шемішке майына қуыратын болсаңыз, онда болмайды. Ал егер зәйтүн май для жарки деген жазылуы болса, онда нандай осындай ыдыста болатын болса, барлық нормаға сәйкес келетін болса, онда қуыруға болады. Түсінікті. Гүлбала Есімбекқызы, студиямызға келіп, пайдалы ақпараттарымызбен бөліскеніңіз үшін сізге көптен көп алғыс айтамыз. Рахмет сізге. Рахмет. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Хабардың толық нұсқасын Жібек жолы арнасының YouTube желісінен көре аласыздар. Біздің дәрігер, сіздің кеңесшіңіз. Ең басты байлықта, ең басты бақытта денсаулық екен ескеріңіз. Ауырмаңыздар, аман болайық.